Қала тұрғындарына ыңғайлы болу үшін Семейде жылжымалы егу пункті ашылды. Емханалардағыдай мұнда да дәрігерлер келушілердің денсаулықтарын тексеріп, сауалнама жүргізеді және халық өздері қалаған вакцинаны таңдай алады. Жылжымалы вакцинация пунктінің жұмысын біздің түсірілім тобы көріп қайтқан еді. Жылжымалы егу пункті апрель сауда үйінің алдында бірнеше күн жұмыс істейді. Күн сайын екпе алушылар қатары артып келеді, дейді дәрігерлер. Мұнда вакцина алу үшін барлық жағдай жасалған. Дәрігерлер мен медбикелер жұмыс істейді. Вакцина дозалары жеткілікті. Медициналық базаға қала тұрғындарының мәліметтерін дереу енгізу үшін компьютер орнатылған. Предоставлен передвижной прививочный пункт. Бесқарағай аудандық ауруханасы жылжымалы егу пунктін тегін ұсынады. Біздің емханамыз дәрігер мен екі медбикеден тұратын егу пунктін ұйымдастырды. Олардың бірі барлық деректерді біздің базаға енгізеді. Екіншісі егу жұмыстарын жүргізеді. Халық қызығушылық танытады, сұрайды. Үйге барып, туыстарымен және жақындарымен кеңеседі. Содан егілушілер қатары көбеюде. Кейде 80 адам, мысалы кеше 140 адам егілді. Жылжымалы пункт жұмыс кестесіне байланысты емханаға бара алмайтындар үшін ыңғайлы. Мұнда вакцинаны жақын маңдағы ұйымдардың қызметкерлері мен осы аймақтың тұрғындары да ала алады. Маған учаскелік дәрігерлер түсіндіріп берді. Мен өз еркіммен екпе алуға келдім. Маған осында келу керектігін айтты. Әр адам білмейтін нәрседен қорқады ғой. Шын мәнінде қорқатын ештеңе жоқ. Әдеттегі екпе. Мен бәріме өздеріңізге қамқор болыңыздар деп кеңес беремін. Вакцинация арқылы өзіңізді қорғауды ұмытпаңыз. Қорқынышты ештеңе жоқ. Қандай вакцина алу керектігін қала тұрғындары өздері шешеді. Пунктте екпенің барлық үш түрі бар. Егуді алу алдында дәрігерлер емханалардағыдай сауалнама жүргізеді. Дәрігер тексереді және медициналық қарсы көрсетілімдер болмаған жағдайда ғана вакцинациялауға рұқсат береді. Мы уже здесь четвертый день работаем в автобусе. Біз бұл автобуста төртінші күні жұмыс істеп жатырмыз. Жалпы өте ыңғайлы, әсіресе халық үшін. Адамдар жақсы келіп жатыр. Егер адамдар ресейлік вакцина Спутник V-ді аламын десе, ол 5 дозалы. Біз 5 адамды қабылдаймыз. Олар бізде отырып, сауалнаманы толтырады, ерікті келісім береді. Біз мұның бәрін тексереміз, таңдаймыз, содан кейін біз оны базаға енгіземіз. Содан кейін ол тек вакцина салатын медбикеге барады. Адамдардың қорықпау үшін алдымен біз оларға вакцинация қандай жағдайлар болуы мүмкін екенін, бұл жағдайда не істеу керектігін түсіндіреміз. Жылжымалы вакцинация пункті күн сайын 30 маусымға дейін таңертеңгі сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс істейді. Бақыткүл Қазес, Лемира Жүсінбек қызы, Мақпал Марат қызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.